Павлодарға Батыс Қазақстан облыстық рухани жаңғыру бағдарламасы кеңсесінің мамандары келді. Мақсат – тәжірибе алмасу, ел жер тану. Павлодар облысында рухани жаңғыру бағдарламасы аясында іске асып жатқан жобалармен танысу. Орал қаласынан келген қонақтар екі өлкенің ұқсас тұстары көп екендігін айтады. Екі аймақта тарихи нысандарға, ұлы тұлғаларға бай, киелі жерлері де мол. Кереку жеріне келгендегі мақсатымыз осы жақта іске асып жатқан жобалармен танысу, тәжірибе алмасу, дейді қонақтар. Сіздерде өте күшті жұмыс, құжат жағынан жақсы қойылған жұмыс. Және де сіздерде, енді көріп тұрмын, офиста істейтін кадрлар тәжірибесі мол кісілер екен. Біреу, значит, сараптама жағынан жақсы екен. Біреу, бір, менеджмент сияқты, организатор ретінде істеп тұр. Және де қыздарым, жас қыздарым, мамандар СММ-ден информатикадан өте жақсы екен деп. Сондай қонақтар сапар барысында әр түрлі тренингтерге қатысып, киелі жерлерді аралауды мақсат тұтып отыр. Ұйымдастырушылардың айтуынша, рухани жаңғыру бағдарламасы бойынша аймақаралық тәжірибе алмасу жұмыстары бірінші рет болып отыр. Жанасыл Серікбол, Юрий Белевский, Ертіс Ақпарат.